Әлемдік бақ өкілдерінің мәліметінше жерге үлкен көлемді комета ұшып келе жатыр. Ол рас па, оның бізге тигізер зияны бар ма? Алматы маңайындағы обсерваторияға келдік. Жақындап келе жатқан Бернардинелли Бернштейн кометасы, оны 2010 жылы ашылған болатын. Одан кейінірек жаңағы мұрағатты мәліметтерден ол туралы ақпараттар табылды. Яғни бұның кометаның қазіргі көріну себебі оның диаметрінің үлкендігі. Ол жерге ешқандай қауіп төндіріп тұрған жоқ. Шамамен 2031 жылы 2 миллиард километрге жуық жерге комета жақындайды. Негізі обсерватория ұғымы осы біздің Алматыға қатысты екенін білесіз бе? 1939 жылы әлемнің түкпір-түкпірінен 28 экспедициялық топ Алматыға келуді жоспарлайды. Себеп күннің тұтылуы. Дәл осы астрономиялық құбылыс зерттеу үшін олар осында келмек болады. Алайда Ұлы Отан соғысы басталғаннан кейін тек 7 экспедициялық топ осында келеді екен. Олар мұнда астрономиялық ыңғайлы жерді таңдайды, ал ол таңдау түскен жер мінеки осы Камен сырты. Осы жерден обсерваториялар салынып, қызу жұмыстар жүргізілді. Келе 50-ші жылдары біздің астрономия физика саласына бөлініп, жеке астрофизика институты болып қалыптасты. Біздің астрономдарға негізі бақылау үшін жақсы ауа райы қажет, және жасанды жаңағы шамдар, қаланың шамдары кедергі келтіреді. Қала дами бастағандықтан шамдар жақындай бастады. Олар бақылауға өте кедергі келтіргендіктен біз институттың басшылары жоғарғы қарай жаңағы үлкен Алматы өзенінің жоғары, көлінен жоғары Тянь-Шань астрономиялық обсерваториясы салынды. Барлық обсерваториялар телескоптармен, түрлі геофизикалық және астрономиялық құралдармен жабдықталған. Ал біз өкінішке орай бүгін мұнда кіре алмаймыз. Үлкен 2 жоба жасалуда. Оның бірі Қазақстанның жаңағы ұлттық бірінші виртуалды обсерваториясын құру, және де ғарыштық жағдайдан хабардар ететін ұлттық жүйе құру. Осының негізінде, осы 2 жобаның негізінде үлкен жұмыстар атқарылуда. Оның бірінші міндеті жаңағы Асты Төрген обсерваториясында халықаралық деңгейдегі ынтымақтастықта үлкен диаметрлі телескоптар орнату, одан кейін ол телескоптарды роботтандыру, үлкен ауқымды мәліметтер алу, және оны жылдам уақыт аралығында өңдеу, талдау. Одан кейін екіншісі жаңағы 50-ші жылдардан бастап алынған 20 мыңға жуық астрономиялық мәліметтер фотографиялық әдіспен алынған болатын. Яғни олар астропластина, фотопленка арқылы алынған. Ол мәліметтерді біз заманауи цифрлау арқылы жаңа форматқа келтіру. Айтпақшы, мұнда түнде келіп, жұлдыздарды бақылауға болады, экскурсиялық жұмыс жүргізіледі.